Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Ермұхан. Достар, бүгінгі видеоның атынан көріп тұрғандарыңыздай, достар, бүгін менің арнамда бірінші рет тығыспақ шығайын деп тұр, иә, достар. Және де бүгін мен жалғыз емеспін, менің жанымда достарым Селди. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен Селди KZ. Эдвин. Армысыздар, армысыздар! Ей, молодец! Және де бізде Марк, достар. Йоу, йоу, барлықтарыңа сәлем. Иә, достар, бүгін біз дейтін достарымызбен жиналып, осындай кереметтей тығыспақты ойнайын деп жатырмыз. Және де бүгін бізде екі карта, бірақ бүгін біз дейтін бір картаны ойнайтын боламыз. И және что там, бастай береміз да. По моему, мына картада бізде маньякты, то есть искательді рандом таңдайды. Давай, Селди, өзің бас онда. Давай. Давай, бір, екі, үш, все, давай. Все, үш, екі, бір. Давай, достар, сіздер видео басталмай тұрып арна жазып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Әрине, сіздердің басқан лайктарыңыз маған өте үлкен мотивация болады. Және де бізде искатель, а, жоқ, достар, рандом емес екен бізде, прикинь. Селди басы, Селди болып қалды. Все, достар, кеттік. Давай, біз енді картаны бас, видеоны, ойбай, тығыспағымызды бастаймыз. Селди, сразу айтамын, сразу өлтіру жоғынан бар ғой, шанс беру барынан. Ну, достар, білесіздер, шанс бермейтін бізде Селди дейтін, ол Селди ғой енді, достар, білесіздер. Красавчик, красавчик. Красавчик емес, достар. Иә, ма, қазір, достар, анау полоска жартысына жеткен кезде, по моему, анау шығады, достар. Сол үшін бізге барынша. Ема, мынау қалай мынау? А, все, наоборот екен, достар. Ема, Селди мені көріп тұр ғой примерно. Мына жаққа ол явно келеді. Е, Селди, мен мені көрмегендей болып кете берші. Мен енді тығылатын жерді енді іздеп жатырмын. Ема, сен тез шығарады екен да, е. Жетел баратып. Ана, не дедің, не дедің? Ой, кім? Ау. Не дедің? Не дедім мен? Еш неме, не дедім мен? Е, Е, артына кетір. Жігіттер, жігіттер, мен не дедім мен? Ештеңе шықсын. Қашамыз, достар. Так, анау келе жатыр, ебам. Так, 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 мына жақта бізде Жоқ қой, е. Ема, таппай қалды ана, достар, ана таппай қалды мен. Ема, базар таппай қалды. Лох, достар, таппай қалдым ғой мен. Ана қараңыздар, ана тұрсын, қараңыздар. Уақыт кетіп жатыр. Ана, ема, ана көзіне бірдеңе жанып тұр, достар, көрдіңіздер ма? Екі көзі жанып тұр ананың. Базар жоқ, достар. Әрине, достар, сіздерге осындай тығыспақ видеолар ұнаса, әрине, арна жазып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесіде қандай карталарды ойнайық, соған комментарийға жаза отырыңыздар. Бізде қазір мына карта «Дом» деп тұр. Ана жерде бізде Селдидің скині ұқсайды екен. Қараңдаршы, ана картинканы көріп тұрсыңдар ма, жігіттер, сендерге көріне ма ана жердегі, ана гүлге напротив? Ана Селдидің скині ұқсап кете ма кішкене? Так, мынаның ішіне кіріп көрейік, достар. Мынаның ішінде бізде не бар екен? Ешқандай кнопка кнопка жоқ па екен? Так, мынаның іші бізде лабиринт екен, достар. Ну, базар жоқ, базар. Че там, Селди, адам тауып жатсың ба или тапқан жоқсың ба? Ана компьютерден шыға алмай қалды ғой. Неден шыға алмай қалды? Ана компьютерден. Мына жер шығатын жер жоқ. Е, Кнопка да жоқ. Әлі. Ага, ема, достар, короче, бұл картаның ошибкасы. Е, оны, Селди, былай істесең, творческий режимге өтіп алды, соны сындыр, и потом, короче, сол жерді жөндеп қоя сал, ма, кейін потом кірмейтіндей бол. Анау картаның багы, бағана біз тауып алғанбыз оны. Все, достар, бізде техникалық ақаулар жөнделді, бізде Селди астында жүр, анау мен қайда екенін көріп алды да, и қазір мен жаққа келе жатыр. Ананы қараңыздаршы, достар, андай бір гнилой адам да, достар, қараңыздаршы, мына қара, жаңа творческий режимді қосып алды да, ұшып келді мына жаққа, тупой десе. Е, мен емес, басқаларды іздесе, анау Марк ізде, Эдвин ізде, тупойсың ба сен, е мое? Маған, менде нең бар? Мен ешқандай, мен дейтін обоюдный адаммын ғой, мен обоюдныймын ғой, достар, баба югамын ғой мен. Ема, анау кровать жақта жүр екен. Так, достар, маған аналар көріне ма, кімдер? Е, Марк, Эдвин. А, все, достар, көрдім, анау бізде дейтін. Так, анау не нәрсе бізде мынау? Ковердің жанында дей ма, вертолеттің асты дей ма? Так, ну что за фигня? Вертолеттің асты дей ма, бағана Селдидің шыққан жері дей ма, андай стекло жақ деп естіп қалдым енді. Бұл түсінсе Шанс түсінеді, береді. Түсінбесе түсінбесе. Так, шанс береді, иә, бізде Селди обязательно шанс беру керек, потому что, достар, әркім бір шансқа лайық деп. Ема, мен мына жақта шыға алмай қалдым, достар. А, ема, мен түсіп кеттім, достар, түсіп кеттім, түсіп кеттім. Так, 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 қашамыз, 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 достар. Қашамыз, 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 қашамыз. Қашамыз. Ема, мен таба алмай. Қашамыз, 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 қашамыз. Ема, достар, бізге көрініп қалмау керек. Қараңыздаршы, аналар қалай жүргенін. Так, қашамыз, қашамыз, достар, қашамыз. Сені ма? Жоқ, сені көрмей. О, құлап түсті анау. Ема, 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 достар, ема, көрдіңіздер ма? Бля, черт қой мынау, мен таппай қалдым. Мә, достар, ема, мына жақта андай телепорт жоқ екен да, базар жоқ. Телепорт болғанда кішкене қызық болатын ба еді деп қоямын. Ну ладно, енді осындай карта болып тұр, достар, анау ана жерде тұр, қараңыздар, достар. Так, бізде кішкене Селди бір бірдеңе іздеп тауып қойса, ема, мынау не әңгіме мынау, ема, сен вообще таппай жатсың ғой бізді. Мен қарап отырмын. Мен қарап Қарап отырсың ба? А, қалай баруға бара ма? Қалай біз астында жүріп қой, ё вообще бар ғой, сен үстіде тұрған, біз кәдімгі көрініп тұрмыз ғой. Так, бізде Селди KZ жүгіріп келе жатыр. И, достар, мына қараңыз. Е, мына бір жақсы жері бар ғой, маньяк көрінеді бізде, иә, байқадыңдар ма? Маньяк көрінген жақсы екен. Елге қайсысы мынау? Так, достар, ана біздің другымызға көмектесеміз, достар, анау қуалап бара жатыр. Ема, мені көріп қойды анау. Е, қуасың ба, Селди, шанс бермейсің ба? Жеге, байқамай есікті ашқым келген, бірақ байқамай өлтіріп алдым. А, есікті ашу үшін мышканың оң жағын баса ма сонда? Иә. Базар жоқ, достар, мынау бізде сел Жарты уақыт кетті, жарты уақыт. Селди, сел, Селди. Ема, достар, мен мынаған қалай кіреді деп жүр едім. Все, кіріп алдым мен мына жаққа. Так, бізде жарты уақыт кетті. Так, достар, ё-моё, қазір Селди дейтін бізде тапса тапқаны, таппаса ұтылғаны болып тұр ғой примерно, иә? Так. Селдидің түрі Амилай алмай жүр бар ғой. Мен біреуді көріп тұрған сияқтымын, жеге. Ема, базар жоқ, базар жоқ. Так, достар. Точно астыдасыңдар ма, жеге? Иә, астыдамыз, астыдамыз. Так. Қараңыздаршы. Селди, Опа. Селди, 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 салам. Кесе, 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 әңгіме айтайық давай. Че там, салам алейкум. Шалам алейкум. Алейкум. Сен сол уақыт тұрсың, иә? Шалам алейкум. Сен қасында бол. Шалам алейкум. Шалам алейкум. Тоқта, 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 өлтіремін қазір. Е, тұра, тұра, давай, все, шанс, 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 брат, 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 все. Давай. Давай, давай, не істейін ал? Өлең айт, қандай өлең, қандай өлең айтайын? Әнұранды айт. Әнұран? Е, қумаш, Әнұран дейтін ән емес қой ол. Короче, Өлең емес қара, қой. Давай. Қара, саған бір-ақ қана шанс беремін. Мен астыға 5 секунд санаймын, қаш. Жоқ, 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 сен өлең айт дедің ғой жаңа, тұра тұрсай. Сөз, бірінші сөзің давай, бірінші өлең айтайын мен. Өзің өлеңін айт. Давай, Ой. так, любой өлең дейсің ба? Так, Иә. Қандай өлең бар еді? Алтын күн аспаны, алтын дән даласы, Селдидің қашқаны. Бля, білмеймін, давай, пока. 1, 2, 3. Ема, сен не тез санайсың? Давай, андай бір, бір жарым деп санаса, ё-моё, не деген тез санайсың? Все, достар, қашып кеттік, қашып кеттік, біз ана бізді таппай қалды. Таппай қалдың ба? Артыңнан кетті, артыңнан кетті. А, ё-моё. Тоқта, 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 тоқта. Е. А, болды, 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 болды. Так, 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 так. Берге, Қашамыз, берге. қашамыз, қашамыз. Эдвин қай жақта екенін айт. Эдвин ба? Эдвин мен білмеймін мен, давай, пока. Айтпаймын мен. Көзің көрмейді. Айтпаймын мен. Қазір, ұрып жіберемін қазір. Бері келе. Горячо, горячо. Өлең ба, не Е, мына таппай жүр ғой мен. Ұрып жіберейін ба? Точно ма? Орал. Қашамыз, қашамыз, достар, қашамыз. Болды. Базар жоқ, өліп қалдық, достар. Так, біз қазір спектаторға өтеміз. Қазір аналар не істеп жатқанын көретін боламыз. Бәне, ёп, тігірек. Так, тұра тұр, өлтірмей тұра тұр, мен спектатор өтіп алайын. Е, shift'та тұр жоғынан. Так, достар, бізде дейтін қазір Эдвин қалған болатын. Достар, қараңыздар, Эдвиннің қайда жүргенін, базар жоқ, достар. Эдвин дейтін просто күшті жерге тығылып алған екен. Бізде Селди дейтін өте өте суық жүр. Е, Эдвин бұл саран емес, короче. Саған совет, саған не? Сен бұл саран емес, тумбочкада жүр ғой, ё-моё, достар. Қуады екен ғой, достар. Так, мә, мына жерде бізде кереметте аквариум бар екен, базар жоқ, базар жоқ. Так, давай, Селди. А, жоқ, бізде не бар екен, достар? Телепорт бар екен, просто мен осындай қызық жерлерге бармағандық ма? Таппадым мен ондай қызық жерлер. Так, достар, біз тұрамыз да, былайынан келеміз да. Қазір тұрамыз да, достар, өйстіп бас жіберсек, вот, біз Селдидің көзінше көре аламыз, достар. Так, бізде Селдидің көзінше біз қазір қарайтын боламыз. Так, примерно ыстықсың, ыстықсың, брат, ыстықсың сен, Селди, кішкене ыстықтаусың. Ыстық келе жатырсың. Эдвин кішкене шығып қойса, о, неше, бір аз уақыт қалды, бір 2 минуттай уақыт қалды. Өте ыстық, достар, өте ыстық, достар. Так, шанс беремін дейді, давай. Шанс беремін, шанс беремін. Қашпа, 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 Эдвин, қашпа, Эдвин, қашпа. Өлең айт, Өлең жақсы айт. өлең айт. Давай. I'm like the diamond in the sky. Қазақша айт, қазақша айт деп берген. Қазақша, қазақша, так, күте тұр, не бар? Алтын күн, аспаны. Е, оны айтты уже. Айтып тастады, е, давай. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын. Биле, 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 биле. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын. Все, енді қаш. Давай, 1, 2, 3, 4, 5, давай, бізде қуаласпақ басталды, достар. Кошки, мишки болып жатыр мына жақта бізде дейтін, офигеть. Так, давай, бізде Селди, Селди қаншалықты бізде андай ловкий адам екен. Ема, сен просто алдап кетті, заскамил мамонта болды ғой мынау. Ема, маньяктың скорости бешеный ма дедім ғой, базар жоқ. Ей, нені алсаң, мешті алсаң, тупой ғой мынау. ПВП дейді, достар, офигеть, мыналар ПВП жасап жатыр, базар жоқ, базар жоқ. Так. Не істеймін? Так, Уақыт беріп меч, жатыр саған. уақыт беріп жатыр бізде. Ема, Селди, сен кәдімгі мечпен өлтірмесең ұтыласың. Давай, Эдвин, давай, саған сенеміз, давай. Эдвин, қаш, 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 қаш. Қаш. Қаш, уақыт бітіп жатыр. Эдвин, қаш. Қашсай. Қашсай деймін, қашсай. Қаш. Ей, қашсай деймін. Базарда, иә, байқадым енді, достар. Ема, бізде маньяктың деген скорости офигеть, что то быстро очень бар ғой. Давай, давай, Эдвин. Все, давай, Сел, сен ұтыласың қазір. Болды, давай, қашып Точно кет. ма? Ұтыламын дейді ғой. Сел, ұтыл. Все, ема, достар, бізде искатель жеңді, базар жоқ. Енді бізде келесі раунд, келесі раундта бізде кім іздейтінін. Ну, короче, келесі раунд мен өзім іздей берейін, иә? Давай ма, кет, давай, бізде келесі. Все, достар, бізде келесі раунд және де мен дейтін. А, бұл жолы өзім іздей берейін, иә, достар, иә. Так, давай, сендер қарсы емес шығарсыңдар деп ойлаймын. И біз домды басамыз. И бізде қазір басылатын болады. Е, Двин, ема, сен бағана. Бір. Так, бізде жаңа кім ұтқан болатын? Бізде кім еді аты? Селді кезе ұтқан болатын. Оң жағына қарай, Ермұхан. Е, ма, мына қараңыз, достар, маған типа прикол ұстап жүр. Е, жігіттер, сразу айтамын, мен шанс бермеймін мен ал. Мен шанс бермеймін. Шанс Келіп бермеймін. кетіңдер маған. Тіркелмеңдер, достар, отписка, дизлайк. Сен ойнамайды. Все, давайте, пацаны. Мен сендерге сенем. Е, ма, менде слепота қазір кетеді, слепота. Давайте, жігіттер, сендердің почти бар ғой, айтайын ба, қанша уақыттарың қалды? 3 секунд, 2 секунд, 1 секунд. Все, давай, бізде ашылды менде уж. Ашылу керек мынау. Все, ашылды, давай. Тығылып үлгердіңдер ма, достар? Так, Үлгердік, по идее. По идее үлгердіңдер ма? Так, бағанағы мен, бағана нычка Давай. Бағана Ермұхан, чёрт, ба- бағанағы нычкаларын қарап көрейік мыналардың, достар. Мына бағанағы нычкаларында бар ма екен, жоқ па екен, қарап көрейік. Так. А, А, қолым. Қолым? Қолым, қолым. Қолым қол болды ма? Е, кішкене подсказка беріп отырсаңдаршы. Ыстық, суық, анау мынау, туда сюда. Қазір айтамын, бәрін айтамын саған. Бәрін айтасың ба? Так, мына мынаған, е, мынаған қалай кіріп кетеді? Мен түсінбедім, мынаған қалай кіріп кететін. Так, достар, біз бағана барып көрмеген жерлерге барып көруіміз керек. Так, мынаның үстінде де біреулер жүрген сияқты ғой, иә. Так, е, ма, сендер кішкене не істейсіңдер, мә, барлықтарың бір жерге. Өте ыстық, ыстық, ыстық өте. Өте ыстық. Ладно, а, примерно тумбочканың ішіндесіңдер ғой, иә, примерно, иә. Тумбочканың ішінде, тумбочканың ішінде. Тумбочканың ішіндесіңдер ғой, иә. Ох, ема, біреудің несін естіп жатырмын мен. Лестницамен біреу көтеріліп жатыр. Қасында, қасында біреу жүрсең. А, так, е, ма, достар. А, все, болды, мен көрдім, біреу паркурщик мына жақта, бір паркурист жүр екен. Паркурильщик жүр екен мына жақта, достар. Е, мен білесіздер, достар, мен паркурға вообще жоқпын. Ай, мә, көрдіңдер ғой, иә, мен паркурге до того жоқпын, қараңыздар, достар, даже мен обычный жердің өзіне шыға алмай жатырмын мен. Все. Әпші қоймақ, әпші қоймақ. Ей! Достар, лайк басып кетіңдер. Так, Ермұхан көтен дейді, қазір көтенін көрсетемін ғой, Эдвин. Ермұхан, Ермұхан көтенчик деп жазыңдар жиі. Е, мынау неге басылмайды? Қуа ма? Так, тұра тұрыңдар, достар, мынау қате негізі. Так, қараңдар, қараңдар, все. Вот. Вот қараңдар. И вот қараңдар, все. Болды, жеттім мен. А, қашан деп ойладың ғой, е? Тоқта, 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 тоқта. Берге, берге, берге. Қаша алмайсың, мен сені көріп тұрмын қазір. Е, бұрам қазір. Селый, артыңа қара. Ой, шанс бер, шанс бер, шанс бер. Сен сонда Өлең айт, көрмей. өлең айт. Так, тұра тұр, өлең айтпайсың сен. Сен тверк бересің, давай. Давай, тверк, тұра тұр, тұр. Сыртқа шық, сыртқа шық, жүр, сыртқа шық. Сыртқа шық. Е, қашып, қашып кетіп жатыр. Кел, тұра тұр, тұра тұр. Тұра тұр, жүр, жүр, бұл жерге емес, мына жерге кел бер. Бері кел, мына ақ фонға кел. Бол, бол, мына жерге тұр. Кел, давай. Давай, давай. Давай, тверк биле, тұра тұр, мен алыстан алайын, давай, тұра тұр. Все. Давай, биле, давай. Давай, әлі өлең айт, өлең айт биле, давай, бір ағылшынша өлең айт, давай, бол. Айтсай ағылшынша өлең. Just my universe, ey. Давай, бар, үш, беске дейін санайды. Бір, екі, үш, төрт, бес. Все, достар, беске дейін санадық. Енді біз дейтін ана жақта біреуді көріп тұрмыз, достар. Қазір мынау біз дейтін өледі де алады, достар, қараңыздаршы. И тұрамыз да, все, бізде Селди өлді. Так, бізде Селди өлді. И және де мына жақта бізде бір приколист жүр екен, достар. Қазір біз осы приколистке баратын боламыз. Так, приколистпін деп қоясың дейсің ғой, иә, короче, иә. Уф, уф, уф. Қазір, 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 қазір. Е, Селди, болмаса сен маған көмек беріп отырса сен, а? Сен мен бірінші өлтіріп тастадың ғой, болмайды. Көмектеспе, Ема, көмектессеші оңай, Селди. Сен Шанс, шанс, қылып, шанс бердім ғой саған. Е. По факту, по факту шанс бердім ғой. По факту- по факту Оппана. сен не істедің? Оппана, че то біреуді Көрдің көп ба? Көрдім. Горячо, Көрдім. горячо, Көрдім. горячо. Көрдім, көрдім, көрдім. Ба? Көрдім ғой, көрдім. Е, сен қалай шығып кеттің ол жаққа? Тұра тұршы, тұра тұрыңыздаршы, достар, қараңыздар, тұра тұр. Мына жақтан былай секірді, мына жақтан былай. А, все, болды, понятно. Қазір біз баратын боламыз Эдвинге қарата осылайынан. Е, нет, достар, олай емес қой мынау. Мен Эдвин деп түсінбеймін, а. А, Марк, Марк, кстати, Марк. Е, ма, сендер екеулерің скиндарың. Так, тұра тұршы. Е, қалайынан мына жерге телепорт бар ғой, айтшы, телепорт бар ғой, е? Берге, жо, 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 жо. Паркур Оңға? секірдің. Берге, берге, берге. Қайда, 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 қайда? Ай, Мен сен вообще қазір горячосың, вот бар ғой, бірақ айтпаймын Горячо, қаяқта. Горячо? Да. Горячо, ты горячо говоришь, да? Да, глубоко, глубоко. Мгм, мгм. Так, тұра тұр, онда примерно сен мына жақтардасың ғой, иә? Ну давай, тексер Е, сияқты. құладым. Давай. Ей, ей. Құлап қалдым. Құлап қалды. Так. Е, мен Құлап телевизор. қалдым. Так, достар. А, нет, достар, мен қате істедім, қате істедім, қате істедім, қате істедім мен. Так, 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 так. Бағана фигня қайда? Е, Селди, бағана фигня қайда? Міне, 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 жалғыз, бері кел. Я бағана вот, вот, вот. Нет, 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 нет. А, вот, міне, міне, вот. Өйстіп көресің да, өйстіп, Мама! өйстіп секіресің да, анау астыға түсіп кетті, достар. Е, тоқта, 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 тоқта. Е, мен скоростьын білесің бе, жетіп аламын, давай, тоқта, бері кел, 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 бері кел. Мә, ана онда. Все, достар, бізде қазір Эдвин ғана қалды. Эдвин примерно анау ыстық деді. Соған қараған, достар, примерно мен біліп тұрған жерлерім бар ғой. Потом, достар, анау вертолеттің үсті жақта жүрген сияқты ол, достар, бар ғой. Или мына жақтарда жүр ма деп қоямын деймін да. Е, қазір қарап көреміз, достар. Мына жақта тексеріп көрейік. Бір екі рет жоқ бұл жақта. Өте ыстық. Ешкім Өте жоқ. ыстық. Өте ыстық. Ну, А. өте ыстық дегенде ыстық А, просто. тұра тұр, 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 тұра тұр. Я чё понял, что-то понял. Мынаның үстінде ғой примерно, иә? Айтыңдаршы, жігіттер, иә? Мынаның үстінде ғой, иә? А? Жоқ, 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 вообще. Вообще? Короче, саған подсказка берейін, Ермұхан, Ермұхан. Ага. Мен Вертолет. қаяққа қарап сол жақта. Мен қаяққа қарап тұрмын, сол жақта. А, понял. Там тумбочка, либо неде, аквариум, да? Давай, тексер мені. Ема, бізде, достар, уақыт дейтін өте аз қалды. Ема, мынау неше минуттық видео болып кетті, мен созып бара жатыр просто. Так, осы. Ермұхан, Так. если что, билеп беремін ғой, билеп беремін ғой, тапсаң. Давай, смело, достар, біз билегенін ұнатамыз бәріміз, достар, бізде. Именно Эдвиннің билегені маған қатты ұнайды, сол үшін. Эдвин, а, так. Ермұхан, білесіңдер ма? Аппана. Достар, жаңа біреу билейін деп жатты ма, бірдеңе деп әңгіме айтып жатты, достар. Ермұхан бірдеңе, сел жоқ қойшы бар. Е, тоқта, е, тоқта, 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 тоқта. Тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр. Жүр, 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 артынан жүр. Так, достар, Осы жерде билейік, осы жерде. Тұра тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр. Онда тұр. Достар, жаңа Ермұхан бірдеңе деп әңгіме айтып жатыр еді. Не в тему келіп қалдық енді. Все, давай, сценаға тұр, сценаға тұр, давай. Давай. Так. Давай, өлең айтып бере, давай. Үшкен сайын. Бір. Әлди, әлди, бала. Е, қумашы, ол билейтін музыка емес ол, давай. Так, күте тұр, қандай өлең бар? Қызыл бөрік, қызыл бөрік. Е, ұнамады маған биің. Сол үшін білесің ба не істеймін қазір саған? Е, ойнап айтамын, ойнап айтамын. Құрбан айт жасаймын қазір мен тұрған жеріңде бар ғой, давай. Қара, қара, қара. Афганистан, Пакистан, Сирия. Леке, леке, леке. Короче, ол сахнаны бүйту керек қой, қара, бүйтесің де, міне, бүйтесің, бүйтесің, болды. Е, қашпа, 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 қашпа. Все, достар, бізде дейтін мен жеңдім, үшеуін де таптым, бірақ жаңағы кімді таппай қалған негізі қате болды, Маркс, достар, потому что Маркты енді қиын, өте қиын, мен тығыл мен білмейтін жерге тығылған болатын. Так, бізде енді үшінші катка, үшінші каткада кімді іздейтін? Так, достар, мына каткада мен жеңген болатынмын. Енді бізде қазір бізде атышулы афишалы Эдвин Плей 1 десең, иә. Давай, бізде Эдвин бізде іздеймін дейді. Давай, Эдвин, домды бас, кнопканы бас, ал біз тығылуды бастайтын боламыз. Иә. Всё. Все, достар, бізде қазір Эдвин Плей 1 десең, Эдвин Плей 1 бізде қазір маньяк болды, достар. Так, біз дейтін қазір бағана Эдвин бағана каткаларда осы жақтан шықпағанын көрдім да мен, достар, ше, ё-моё. Бізде Эдвиннің өзінің бір любимый место сияқты осы жер бар, достар. По-моему, сол жерде туылған сияқты ма деп қоямын арасында. Ну ладно енді. Так, мына жаққа мен бағана осы жаққа келіп кеткен болатынмын. Мына жақта нычканы бұлар білмейді деп ойлаймын, достар. Қазір, так, достар. Туған жерімді. Бағана тумбочканы ма? Бағана бір әдемі жерге тығылып едім, таппай қалдым. Е, все. Е, ма, Эдвин, сен мен тығылған жерді бар ғой, вообще таппайсың, айтайын саған бар ғой, ә? Таба алмайсың. Таппайсың менікінде. Қайдасың, Менікін қайдасың? таба алмайсың ғой. Так, достар, бізде Эдвин шықты и мен таба алмай қалады ғой деген ойдамын енді, достар. Так, көреміз. Все, достар, біз мына жерге де келіп жеттік. Все, достар, осы жерден кішкене Қойшы, қойшы, наблюдать етіп тұрайық, достар, кішкене наблюдать етіп тұрайық, достар. Мына қараңыздаршы, мен просто қандай жерге тығылып алғанымды. Ей, Эдвин, ей, Эдвин, сәлем алейкум. Не үстіге көтеріп бара жатсың? Уалейкум ассалам. Эдвин бізде үстіге көтеріп бара жатыр екен. Так, Эдвин бізде тумбочканың үстіне көтеріп бара жатыр дей ма, аквариум жаққа бара жатыр. А, нет, достар, бізде вертолетқа бара жатыр екен бізде Эдвин. Так, Эдвиннің өзінің андай ұзын қылышы бар екен, өзінен ұзын екен ана қылыш, базарлық. Так, бізде Эдвин үстіге көтерілді және де адам тұр. Е, ана ненің есіктің ішіне кіріп кетпе случайно. Так, бізде Эдвин. Ей, Эдвин! Сек... Лабиринт там. Какой лабиринт, какой лабиринт? Так, достар, мынау бізді көрген сияқты. Ей, салам алейкум! Айттым ғой, таба алмайсың деп. Шықпаймын мен, ё. То есть сен мына жаққа бірінші келіп ал, сосын шығамын мен. Қараңыз, достар, мына қараңыздар, достар. Все, болды, машина мен до конца отырмаймын қазір мен. Басқа жаққа қашып кететін боламын. Эдвиннің кетіп қалғанын күтейік, достар. Ей, ей, ей! Ема, достар, мынау рискованно болды. Өте, өте рискованно болды. Тәуекел, нар тәуекел жасадым, достар. Нар тәуекел жасадым. Достар, қазір анау қазір біз кошки мышки ойнайтын боламыз, достар, қараңыздар, ананың тұрысын қараңыздар. Мышки, деп. Так. Эдвин, Эдвиннің басы жетпей жатыр, достар, мына жерге қалай кірсем болады деп. Мен қалай кірсем болады? Мен қалай кірсем болады десең. Так, бізде. Е, Эдвин сен, е, Эдвин, сен қасына біреу жүр. Эдвин, қасына біреу жүр. Эдвин, қасына біреу жүр. Эдвин, қасына біреу жүр. Ей, Мә, достар, палить етуден мен просто мастер спортамын, базар жоқ, достар. Тоқта, тоқта, тоқта. Все, давай, қазір ана шанс берейін деп жатыр, достар. Ё-моё. Тоқта, тоқта, тоқта. Өлең айт. Ей, билеп бер, Өлең. билеп беремін, братан, Давай, өлең давай, айтып давай. беремін. Давай, давай, айт, айт, айт. Мария Магдаленаны айтшы. О, білмеймін андай өлеңді. Давай, айта бер, любой. Любой ма? Давай. Аспанға қараймын, жұлдызды. Е, жігіттер, жігіттер, ол аспанға қараймыннан басқа да бір ана нені айтыңдаршы. Ана Делакордың қалай еді? Бір ұнайды. Қашып кет. Ұнамайды, ұнамайды дейтіні бар еді. Ұнамайды па, ұнайды па, соны айтшы. А, дәл солай, дәл солай айтшы, дәл солай айтшы. Е, қашып кеткеніңіз қуама. Дәл солай, ма, қалай? Е, жоқ ей. Дәл солай. Сенің қасындағы тәте маған ұнамайды. Дәл солай Ей, дейтін ше. олай Ой, емес. анда. Дұрыс емес, дұрыс емес. Дәл солай. Иногда даже сору маған ұнайды деймін. Е, дәл өзі солай. Давай, ема, бізде Селди АФК болып қалды. Селди, сен тірісің вообще? Осы жерде тірімін, иә, мен. А, бәсе, үндемей қалды да, достар. Так, мынау мені өлтіре алмайсың бәрібір мен. Жүгіріп келе беретін қызық та ғой сол. Адасып кеттім мен. Адасып кеттің? Да. Адасып кеттік, достар. Адасып кеттім. Адасып кеттік, достар. Мә, достар, қараңыздар, пробелді бассам да шықпай ма, қараңыздаршы. Е, ма, мен балықпын ғой, балық, балық. Е, келмей ақ қойшы бәрібір, мен сен мен қашып қала беремін. А! Ем. Ема, достар. Зря доигрался я. Ё-моё, базар жоқ енді, ештеңе етпес. Жүгір, жүгір. Сол үшін подсказка керек емес, Ермұхан. Ладно, ладно. Ладно, достар. Ема, Селди дейтін өте бір андай. Селди, сен неге ондай болып тығылып алғансың? Ё-моё, мынау не енді мынау? Қате ғой мынау Е, енді. жақсы мынау, жақсы. Қате ғой. Жақсы. Достар, мынау тап тұрған жердің үстіне лава құйып жіберетіндей болып тұр екен бар ғой. Ё-моё, андай сондай күш. Ермұхан, маған келші, Сондай жерге маған, сондай маған келші. сондай жерге тығылған екен да. Так, біз қазір Земаркке баратын боламыз, достар. Ема, Земарк бізде дейтін тағы өзінің. А, нет, достар, мынау басқа жер ғой. Басқа жер. Ема, сен мына жаққа қаяқтан тауып алғансың? Білмеймін. А, нет, нет, төбесінде тұр екен ғой. Все, все, все. Мен ойлағанмын ондай бір нема деп. А, короче, Эдвин, саған подсказка, сен дұрыс сторонада келе жатсың, осы сторонада сенде, саған подсказка. Кішкене қиналып кетті, достар, енді бар, кішкене қиналып кеткенше. Ну ладно. Е, ема, мынаның да ішінде де тығылатын жерлер бар екен, достар. Ема, а, нет, бұның үстінен де түсіп кетсе болады екен. Ладно. Так, бізде Эдвин дейтін, Эдвин дейтін біздің атышулы афишалы Эдвиніміз. Эдвиніміз не қылады екен? Таба алады ма екен? Қасымда жүр Эдвин мен. Эдвин дейтін ол всегда қасында, ол всегда қастарында болады ол. Эдвин қысы жазы бойы қастарында болады. О, так, бізде Марк өзің Ұрма. Ема, Селді бізде өліп қалды, енді бізде соңғы Марк қалды. Марк ұтса, енді бізде ұтатын боламыз, достар. Еще Эдвин жаман шанс бермеді. Тупой десе, мен болмаса күшті жерге тығылған едім. Так, бізде Марк, ема, просто паркурист екен, достар. Мен паркур істей аламын, просто андай скорость менде дофига болып тұрды да, из-за этого дұрыс істей алмадым мен, достар. Все. Бізде Марк өзінің жаңағы жеріне қайтып келді. Қара, Ау. қара, қара, қара. Ән Қара, тұрады. қара бересіз. Аха, қарап тұрмын, айта бер. А, мынау да паркур істемей. Е, спектаторға өтші сен. Давай. Так, бізде Эдвин Плей келе жатыр. Эдвин Плей. Давай, Эдвин Плей бір, давай. Эдвин Плей бір. Так, че там? Жарты уақыттан аз уақыт қалыпты ғой. Е, ма, иә, достар, бізде жарты уақыттан аз уақыт қалды. А, Эдвин Плей бізде таба алады ма, таба алмайды ма, қазір көретін. Ей, мынау не? Ей, Эдвин. Ей, таппайды бұл. Қанша подсказка бер, таппайды, отвечаю. Е, ма, Эдвин, саған қандай подсказка беріп тұрады да, секіре салады. Е, базар жоқ, базар жоқ. Мына қараса. Так, біз қазір The Markке жасайық, достар. А, Эдвин, короче, бағана мен тығылған жердің сол жерге ұқсап кетеді, короче. Сол жерге ұқсап кетеді, иә. Әдемі ма? Ну, енді примерно тип того, тип того. Эдвин, Эдвин, Того. Иттер үйге қалай кіреді американский сериалдарда? Иттер үйге ма? А, екі аяғымен ана аяғын сүртіп кіреді, ана «қош келдіңіз», welcome дейтінге. Сол жаққа қарай бар, сол жаққа. Артқа. Сен қай итті айтып тұрсың? Скуби Дуды айтып тұрсың ба? Жоқ, олай емес. Обычный, обычный, обычный ма, обычный итті айтып тұрсың ба? Ну, а, о, Эдвин бізде кішкене бірдеңелер іздегендей болды, бірақ ештеңені тапқан жоқ, достар. Е, ма, қараңыздаршы, мына дефолтный скиндер бұл фигня негізі бар ғой, мына The Markпен бар ғой вообще. Тема болу керек. Жоқ, мен сияқты оранжевый болу керек, достар. Оранжевый дейтін ол просто әдемі цвет. Е, ма, достар, бізде Эдвин таппайтын сияқты деген ойдамын. Мен табам по-любому ғой қазір. Қане, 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 қане. Көрдің ба? Аха. Тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр. Мен саған ТП жасамадым, бля, мен сені Эдвин деп отырмын ғой. Все, е, ма, базар жоқ, базар жоқ. Мына жерді білемін мен. Мына жерге келдім мен. Бағана. Осы жерге келіп тұрып, Марк бар ғой, а, Эдвин бар ғой, типа ішіне кіре алмай кетті. Может, ана люкка кіруді білмейтін шығар бұл. Ну, мощный шығар. Саған подсказка берейін. Е, ма, Губка. Қара. Иә, байқадым, байқадым, мен де көрдім, көрдім, көрдім. Көрдім. Ну, бұл жер полевно, анау терезеден көріп қояды сені. Терезе жақтан көріп қояды. Эдвин, сен вообще суықсың сен. Эдвин, айтайын саған, суықсың сен бар ғой. Кам. Суық бір Антарктидада жүрсің, солтүстік полюс. Енді жаймендеп жылып келе жатсың. Иә, вот. Енді жайлап, кішкене жаймендеп жылып келе жатырсың сен. Давай енді сен. Азия. Е, бізде 5 минут қалды, жігіттер, давайте кішкене не қылайық, давай ойнайық, достар. 5 5 минут қалды, жігіттер, давайте. 5 минут қалды, 5 Е, минут. 5 минут қалды, давай, бізде Селди, Селди, не істеп жүрсің? Ей, қалай көрмей тұрсың сен, Селди? А, кім? Эдвин? Ё-моё, что-то Эдвин, Эдвин, что-то неопытный екен да, э? Э. Бізде неопытный екен, мына қараңыздар, Эдвин. достар, Марктың, Маргердің, Марктың. Е, губ, губ, губка Боб дей ма, губка Боб дейді, губка Боб дей ма? Е, Эдвин, Эдвин, короче, е, жақында, жақында, жақында. Ей, shift бас, shift бас, люкті бас. Shift и люкті бас, люкті бас. Люкті оң жағымен, мышканың оң жағымен бас. Shift бастырып, мыш. Бас, е, сөйт, сөйт, солай, солай. Иә, иә, shift бас, shift бас, shift басып, люкті бас. Эдвин, Эдвин. Е, Бассай, оң жағымен бассай люкті. Е, давай, дәл солай, дәл солай. Shift бастырып, мышканың оң жағымен. Е, басып. Е, вот, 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 вот. Бірақ оған дейін бізде Земарк қашып кететін болды, достар. Базар жоқ, достар, осы раунд что-то ұтатын сияқтымыз бар ғой. Осы Қашып раундта кетті, біз қашып. Қашып кетті, е, мынау әлі ұйықтап жүр ғой, достар, мынау. Артқа. Е, мынау ұйықтап жатыр, достар, базар жоқ. Так, достар, бізде қазір кім қашып кетті? Подсказка, тумбочка, тумбочка, тумбочка. Тумбочка, тумбочка, давай, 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 саған сенеміз, саған сенеміз, давай, тумбочка. Тумбочка, тумба ямба, тумба ямба, тумба ямба, тумба ямба, тумба ямба, тумба ямба, тумба ямба. Давай. Обоюдно, давай, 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 давай. Вообще кіре алмай отыр. Е, мам, мынау екеуі де бар ғой, просто бір. Все, достар, бізде катка бітті, біз катканы ұттық. Все, достар, бүгін бізде осындай кереметтей тығылыспақ болған болатын. Сіздерге видео ұнады деген ойдамын, достар. Әрине, сіздерге видео ұнаған болса, арна жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар, достар. Әрине, достар, менің де қасымдағы достарыма да жазылып қойыңыздар. Сіздермен болған мен бүгін Ермұхан. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.